Мен Рашатбек Жанатбекұлы 1985 жылы 10 айдың 10 күні туылған Қазақстан азаматымын. 2007 жылы отбасымызбен Қазақстанға қоныс аудардық. Мен осы үйде арыз жазу себебім Қытай Халық Республикасындағы әпекем Гүлнұр Жанатбекқызы 1980 жылы 10 айдың 7 күні туылған Қытай Халық Республикасының азаматы Алтай аймағы Бұршын ауданында тұрады. 2017 жылы 10 қазанда сол жердегі сақшылар еш себепсіз саяси үйрену орталығына апарған. Сол жерден 2017 жылы 11 айдың 2 күні Бейтін қалалық нерв ауруханасына зорлықты түрде жатқызған. 2018 жылы 4 айда ауруханадан шығарылып үйінде болған. 2018 жылы 9 айдың 28 күні қызы Айерке Гүлнұр қызын 2008 жылы 7 айда туылған ертіп Қытай Халық Республикасы Бейжің қалалық әннен ауруханасына барып өзінің ешқандай ауру емес екенін анықтатқан. Бізде анықтама қағазы бар. 2018 жылы 9 айдың 29 күні Бейжің қалалық қоғам қауіпсіздік мекемесіне өзінің еш жазықсыз жәбірленгеніне арызданған. Сол күні түнде Бұршын аудандық қоғам қауіпсіздік мекемесі сақшылары Бейжіңнен қызы Айерке екеуін алып кеткен, әпкемді саяси үйрену орталығына қамаған. Ал 10 жасар қызы Айеркенің жағдайынан еш хабарымыз жоқ. Және әпкемнің жағдайынан да еш хабар ала алмай отырмыз. Осы себеппен халықаралық адам құқығын қорғау ұйымдарынан оның отбасына аман-есен оралуына көмек беруін сұраймыз. Алматы қаласы 2018 жылы 11 айдың 8-і.